Қардай арыстанның әлі кетті. Айбынды жұрт қорқатын сәні кетті. Бетіне жан келмейтін уақыттар, артына бір қарамай бәрі кетті. Аяқта дәрмен қалды жүрерлік ақтым. Қарттық жас емес қой көрерлік ақ. Түс түсіп, тырнақ мұқап, қайрат кетіп, жайы бар түні жатып өлерлік ақ. Тынышына қоймады оны өзге аңдар. Бата алмай сеніме деп жүрген жандар. Анау да, мынау да өшін алып жатыр. Қашаннан арыстанды кегі барлар. Ат тепті қасқыр, қапты етін үзіп. Біресе жаралады өгіз сүзіп. Қинады әркім келіп білгенінше. Арыстанын шығармай жатты төзіп. Ыңыранып жатыр еді өлейін деп. Қасына есек келді көрейін деп. Артықша жанға батар жерін таңдап, о да тұр арыстанды тебейін деп. Я Раббым, сол уақытта деді арыстан: Мен түгіл үркуші еді атқамыздан. Бұл өгіз, мынау қасқыр тимек түгіл. Зәресі ұшушы еді көрсе алыстан. Дариға, ол заманның бәрі өтті. Кәрілік деген бәле келіп жетті. Тіс түсіп, тырнақ мұқап, әл кеткен соң, сорыма бәрі мұның ер боп кетті. Төбемдеп келіп тұрған мынау есек аяқта жатушы еді болып төсек. Кешегі дәурен баста тұрған шақта мұны кім етуші еді жан деп есек? Көп шығар, жоқ демеймін, кінәм менің. Ризамын бақ бәлеңе бірдей сенің. Тұяғын сол жаманның тигізбей. Ал қорлықты мынан көрген жеңіл өлім. Аталған бірдей емес.